Бұған дейін белгілі болғандай, облыстық орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі аймақтық инспекциясының басшысы Әділгерей Әуелбаевтың баласы үй ауласында тұрған әкесінің қызметтік көлігін рұқсатсыз айдап кетеді. Мас күйінде көлік тізгіндеген жігіт жол ережесін бұзып, тәртіп сақшыларының қолына түседі. Баласы үшін бүгін тәртіптік кеңес отырысында әкесі қызарды. Ол өзінің тарапынан жіберілген қателіктерді мойындайтынын айтып, кешірім сұрады. Мен енді демалысында болдым. Болған оқиға рас, оған қарсылық жоқ. Өздеріңіз қалай шешім қабылдайсыздар? Мен бұрыннан да осы мемлекеттік қызметте келе жатырмын. Оның ретін біледі, заңдылықтарын. Бірақ енді болашақта осы мемлекетке қызмет жасап жатқаннан кейін ары қарай жалғастырамын деген өзімнің ойым бар. Қай уақытта да осы Ақтөбе облысының өсіп өркендеуіне, көркеюіне қызмет жасап келе жатырмын. Мемлекеттік қызметкер оқиға орын алған күні кешкілік өзінің үйінде болмағанын айтып ақталды. Әдеп жөніндегі кеңес мүшелерінің келісімімен оған қатаң сөгіс жарияланатын болды. Бар полиция қызметкерлері ұсталады. Ол масаң үйде екен анықталады. Мен бұлай айтқанда мен білмеймін оны. Қалай ол? Ішінде мекеме болса екен, облыстық мекеме үлкен. Тәжірибелі басшысыз. Үйде болмағансыз. Еңбек демалысында дейсің, мейлі ғой. Қалай болса да сіз оны сақтауын қамтамасыз ету міндетсіз ғой. Мекеменің ауласына қойып кеттіңіз. Болмаса сол ауыл шаруашылығына қарасты мекемелер көп пе облыста? Мемлекеттік қызметкердің баласына да заң талабына сай жаза тағайындалған. Ол 15 күн қамауға алынып, 7 жылға дейін көлік жүргізу құқығынан айырылған болатын. Бүгінгі әдеп жөніндегі кеңес отырысында мұнан өзге де бірнеше мемлекеттік қызметкердің мәселесі қаралды. Рауша Сейсенбаева, Батыр Агушов, Тәулік.